Әрине, бізде нарықтық экономика бар, бірақ қазір оның екі басты сырқаты бар. Ол монополизм және олигархизм. Әділ бәсекелестік төмендеді, мұнай бағасына телініп қалдық. Қол жетімді кредиттердің жоқтығы, салық пен басқа төлемдердің көптігі шағын және орта бизнеске кедергі болып отыр. Бизнестің аяғын тұсап отырған жемқорлықты жоюдың төрт жолы бар. Билік тармақтарының тепе-теңдігі, көп партиялы парламент, еркін баспасөз және әкім қараларға бағынбайтын тәуелсіз сот. Менің бағдарламамда халықтық экономика туралы айтылған. Яғни экономика ат төбеліндей алпауыттардың емес, халықтың мүддесінде қызмет етуі тиіс. Ең басты шешімдерді халықтың өзі қабылдау керек. Сондықтан да экономикалық саясатты халық өзі тікелей қалыптастыратын механизм жасалу керек. Ол үшін менің бағдарламамда айтылғандай, парламенттік сайлауға түскен партиялар әлеуметтік экономикалық тұғырнамасын ел алдында қорғап шығу керек. Қай партияны, қай бағдарламаны, қандай экономикалық саясатты қолдайды, оны халықтың өзі шешуі тиіс. Тек сондай халықтық экономика Қазақстанның әрбір азаматында өз елінде өгей баладай күн кешпей, лайықты білім алып, жұмыс тауып, өзінің әл-ауқатын жақсартуға мүмкіндік береді.